Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан құқық қорғау қызметінің зейнеткерлері 25 қылмыстың бетін ашып, 30 зорлықтың алдын алды. Бұл туралы ішкі істер органдары ардагерлерінің алғашқы слетінде айтылды. Қарттар күніне ұйымдастырылған шараға қатысушылар ең алдымен екінші дүниежүзілік соғысында қаза тапқан боздақтарды еске алып, мәңгілік алауға гүл қойды. Ал алқалы жиында бастаушы ұйымдардың жұмысы талқыланып, жастарға үлгі етілді. Бүгінде республикалық ішкі істер органдары мен ұлттық ұлан ардагерлері кеңесінің құрамында 60 мыңдай зейнеткер бар. Оның 200-ден астамы Ұлы Отан соғысының ардагері. Біздің негізгі мақсатымыз бұл енді айтып отырмыз ғой, өмірлік тәжірибелері мол, кәсіби мамандықтары мықты. Міне соның барлығын біздің жас өсіп келе жатқан қызметкерлерімізге үйретіп беру үшін олардың үлестері көп.